Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Төлеуқұл Айзат, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен сүзбеден жасалатын сырниктердің рецептісімен бөлісетін боламын. Олардың жасалу жолы өте жеңіл әрі тез, тек бірнеше шартты орындасаңыздар болғаны. Видеоны көрмес бұрын менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сырниктердің жақсы шығуы ең алдымен сүзбеге байланысты. Сүзбе міндетті түрде құрғақ болуы керек, сондықтан бойындағы ылғалды барынша дәкенің, яғни марляның көмегімен сығып алуымыз қажет. Менде сүзбе дүкендікі, егер сіздерде қолдың сүзбесі болса, оны шанышқымен немесе блендермен езіп алған дұрыс, сол кезде бірігуі оңайырақ болады. Менде сүзбе құрғақ болғанмен де сәл де болса бойынан ылғал шықты. Келесі кезекте сүзбеге бір жұмыртқа, қант, тұз, ванилин және манка жармасын қосып, барлығын араластырамыз. Келесіде дәл осылай домалатып сырниктердің формасын жасаймыз. Және де қоятын ыдысымызға жабысып қалмас үшін сәл ұн себеміз. Келесіде мен сырниктердің жан-жағы біркелкі және піскен кезде әдемі болу үшін осындай домалақ ыдыстың көмегімен видеода көрсетілгендей айналдырып, үстін тегістеймін. Енді сырниктерді аз мөлшердегі майға орташа отта екі жағынан алтын түстес болып қызарғанша пісіреміз. Біздің сырниктеріміз дайын, олар өте дәмді, әрі майлы емес, тәттілігі орташа болып шығады. Бұл сырниктердің жанына қаймақ, түрлі тосап, йогурт, шоколадты паста немесе басқа да түрлі тәттілермен ұсынсаңыздар болады. Дайындалуы өте тез, тек айтқанымдай сүзбені жақсы дайындасаңыздар, сіздерде барлығы шығады. Сіздерге видео ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лүпіл басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Әлі алда өте көп рецепттер болады. Сіздермен болған Төлеуқұл Айзат, баршаңызға сәттілік.